Атырау облысында қауіпті әрі жұқпалы ауруларға қарсы егу жұмыстары 16 қыркүйектен басталады. Мұнайлы өлкеде жыл басынан бері тек қызылшамен ауырғандардың саны 764 адамға жетті. Ауру жұқтырғандардың 16% түрлі көзқарастарына байланысты вакцина салмағандар. Қауіпті дертке қарсы екпе салу шаралары осы қызылшадан басталмақ. Облыс бойынша қазір 68 мың доза вакцина даяр тұр. Екпе алуға міндетті 50 мың адам бар. Ал 1 қазаннан бастап тұмауға қарсы вакцина салынады. Облыста тіркелген 630 мың тұрғынның кем дегенде 10% екпе алуы тиіс. Осы уақытқа дейін өңірде 2275 адам жедел респираторлық вируспен тұмау жұқтырып, оның 60% ауруханада емделіп шықты. Егер семьясында туберкулез ауруы болмаса, бала басқа бағанағы контакты да болмай, өзінің үйінде ғана болатын болса, бұл аурудың алдын алуға болады. Енді барлық ата-аналарға жергілікті емдеу мекемелері тарапынан түсінік жұмыстары жүргізіліп жатыр. Халық түсінеді. Әрбір семья мүшелері жылына флюорографиядан өтіп тұруға міндетті.